Barlıktarına hayırlı gün dostlar. Bugün biz 6 sınıftın matematika pәнінен 290'lık tıжыбы жұмысының 2-ші нұсқасын талдауға көшеміз. Сонымен бірінші тапсырма: берілген бөлшектердің қайсы чектеулі ондық бөлшектерінде жазуға болады? Сонымен біріншісіне тоқталайық. 3-тен 1, 1-ді 3-ке бағандап бөлетін болсақ, 0 бүтін периодтан 3 шығар екен, яғни 3 чексіз қайталана береді екен. Бұл чектеулі болмайды. Келесі 4 7'ye bölüyordun bolsaq, bağandap mına körsetilgendey periodtu san çeksiz qaytalana beredik. Kelesi 7'ni 11'ge bağandap bölüyordun bolsaq, 0 bütün periodtan 63, yani 63 dep çeksiz kete beredik eken, bul çekteli ondık bölçekke jatpaydı. Endi soñğısını qarayık. 2 bölü 20, 2'ni 20'ga bağandap bölüyordun bolsaq, ol 0 bütün 1'di beredik eken. Yani bu jerde osı eñ soñğı jawabı dürüst jawab eken. Yani bul osı eñ soñğı bölçek çektelü ondık bölçek türünde yazuğa bolad eken. Kelesi ikinci tapsırma: berilgen örnektegi v aynımalısın a aynımalısı arqılı örnektengizdir. Sonmen bizde berilgeni 7a kosu b bölüngen 3 ten boladı 2 eken. Bu jerdegi bölü 3 mınjaqqa köbeytü 3 bolup ötedi. Sonda 2 köbeytü 3 ol ten 6 eken. Endi bizde b aynımalısın a aynımalısı arqılı örnektew kerek. Onda теңдіктің оң жағында тек қана b қалу керек, сол жағында. Онда +7a-ны мына жаққа азайту, 7a-ға өткізіп жібереміз. Сонда b тең болады 6-7a деп b айнымалысын a айнымалысы арқылы өрнектедік. Келесі үшінші тапсырма: жақшаларды ашып, ұқсас қосылғыштарды біріктіріңдер. Сонымен бірінші жақшаны ашатын болсақ, birinci jaqshaning aldında, eğer jaqshaning aldında minus tañbası tursa, onda jaqshaning aldın içindeki örneklerin tañbası qarama-qarsıga özgerip aşıladı dep aldıñğı sabaqtarda tüsindirip ötken. Soñın videosını naqtırap qarasaŋdar bol, tüsinüksiz bolup jatsa. Sonmen birinci jaqsha minus 3x minus 2y bolup aşılat. Ekinci jaqsha minus 5y plus 9x bolup aşılat. Al üçüncü jaqsha minus 2x plus 4y deb qarama-qarsı tañbalarga özgerip aşılat. Sebebi jaqshanın aldında minus tañbası tur. Endi jaqshalardı aştık. Endi ұқсас қосылғыштарды біріктіру керек. Bu jerde minus 3x plus 9x minus 2x üçöwü ұқсас eken. Sonda minus 3x plus 9x ol 6x. 6x'ten 2x azaytsak 4x qalan eken. Endi kelesi minus 2y minus 5y plus 4y özara ұқсас eken. Minus 2y minus 5y minus 7y boladı. Minus 7y plus 4y ol teng boladı. Minus 3y sonda en son kalan örnegimiz 4x azaytılgan 3y boladı eken. Kelesi 4-cü tapsırma: ona berilgen örnekni ıkşamdau kerek. Kelesi punktında basında x pen y'nin ornına mänderdi koyup örnektin mänini esepteu kerek eken. Sonmen birinci a'sını çıkarayık. Örnekti ıkşamdau kerek. Yani jaqshanın sırtındağı köbeytkişti jaqshanın her bir müşesine köbeytu kerek. Yani 6'dan 1'de 7x'ke köbeytu kerek, 6'dan 1'de 12'ye köbeytu kerek. Kelesi jaqshadağı minus 3'ten 1'de 5y'ke, minus 3'ten 1'de 6'a köbeytu jazu kerek. Sonmen birinci 6'dan 1 7x'ke köbeytkende ekeu qısqarmaydı, onda 7x 7 üstüne çıkat da hani 6'dan 7 x bolup kala beretken. Kelesi 6'dan 1'de 12'ye köbeytkende 6 men 12 qısqarat, 12'nin orında 2 qalat. Sonda 2 men üstüne 1 köbeytilip plus 2 bolup özgermey qalat eken. Kelesi minus 3'ten 1 köbeytip 5y ekeu qısqarmaydı, onda 5 üstüne ketet, minus 3'ten 5 y bolup kala eken. Kelesi eñ soñğısı minus 3'ten 1'de 6'a köbeytkende 6 men 3 qısqarıp 6'nın orında 2 qalat da 2'ni minus 1'ge köbeytkende minus 2 bolat eken. Және де мына жерде байқап отқандарындай плюс 2 азайту 2 ол бізде 0-ді береді екен де. Сонда бізде тек қана 6-дан 7x азайту 3-тен 5 y деген өрнек қалады екен. Енді бұсы осы өрнектегі x-тің орнына 1/7-тен 5-ті қою керек, ал y-тің орнына 3-ті қойып шығару керек. Мына жерде бірінші мына аралас санды бұрыс бөлшекке айландырып алу керек. 7-ні 1-ге көбейтсек 7, оған 5-ті қоссак 12, яғни бөлшектің алымына 12-ні астына 7-ні жазып қоямыз. Енді оны 6-дан 7-ге көбейткенде 7 мен 7 қысқарып кетеді. 6 мен 12 қысқарып 12-нің орнында 2 деген қалады екен. Ал келесі мына жерде екінші бөлшекте 3 пен 3 қысқарады да, тек қана үстіндегі 5 қана қалып, алдында таңбасы минус болғандықтан минус 5 деп жазамыз. Сонда бізде ең соңында 2 азайтылған 5 ол азайту, яғни минус 3 деген мән шығады екен. Енді 5-ші есепке тоқталайық.
5-nji эсептеде ABCD төрт бурчунун AB кабыргасы X сантиметрге тең дейди. Онда AB тең X деп жазып коямыз. Энди төрт бурчтун калган кабыргаларын өрнөктөңүздөр. Эгер дейт А-сы, B-сы кабыргасы AB кабыргасынан 1 сантиметрге кыска, онда B-сы тең болады, AB азайту 1 деген сөз. Ал AB бизде X болгондуктан онда X азайту 1 деп те жазсак болот. Келеси B пунктун айтады. CD kabırğası AB kabırğasından 2 esе kısqa. Onda AB kabırğasını 2-ге bölü керек. Al AB bizde X bolğandıktan X bölü 2 деп жазсақ болады. Келесі C-сы AD kabırğası CD kabırğasından 4 см-ге ұзын. Onda AD тең болады. Yani CD қосылған 4 десек болады. Ал CD-ны біз B пунктін өрнектеп алдық, ол X bölü 2. Onda X bölü 2 қосу 4 деп жазсақ болады. Ал мына жерде ортақ бөлімге келтірсек, 4-ті 2-ге көбейтіп жібереміз. 2-ден береміз, яғни тоқтаушы мында, сонда 4-ті 2-ге көбейтсек, үстінде ол 8 болып шығады екен. Сонымен келесі 5-тің екінші пунктісінде айтылады. ABCD төрт бұрыштың периметрі 24 см-ге тең екені белгілі болса, бірінші пункттегі мәліметтерді пайдаланып, теңдеу құрастырыңыз. Теңдеу жай ғана құрастыру керек бұл жерде. Сонымен бізде бірінші пункті мынандай мәліметтер бар. AB тең X, BC тең X минус 1, CD тең болады X бөлі 2, AD тең болады X қосу 8 бөлінген 2. Онда 4 бұрыштың периметр деген 4 қабырғасының қосындысы. Онда AB қосу BC қосу CD қосу AD тең P деген сөз. P деген бұл жерде периметрі. Енді орындарына өрнекті қояйық. AB-ның орнына X, VC-ның орнына X минус 1, CD-ның орнына X бөлі 2, AD-ның орнына X қосу 8 бөлінген 2, тең P-ның орнына 24 қоямыз. Міне есептің шартын орындап, теңдеу құрастырдық. Келесі пунктісі айтады. Екінші пункте шыққан теңдеуді шығарыңыз, AB қабырғасының ұзындығын табыңыз. Екінші пункттен біз мынандай теңдеу алдық, міне бағанағы көрсеткендей. Енді ортақ бөлімге келдірсек, өздерің көріп отқандай ортақ бөлім 2-ге келеді екен. Мынаған 2-ден, мынаған 2-ден, мынаған 2-ден береміз. Сонда 2-ні x-ге көбейтсек 2x, 2-ні x-ге көбейтсек 2x, 2-ні минус 1-ге көбейтсек минус 2. Ал мыналардың алымын жазсам, өйткені бөлімінде 2 тұр бұлардың. Сонда қосу x, қосу x, қосу 8. Ал бөлшектің бөліміндегі 2-ні мына жаққа көбейтіп өткізсек болады. Енді сонда 2x қосу 2x 4x, оған 1x қоссақ 5x, оған 1x қоссақ 6x. Минус 2 қосу 8 ол плюс 6-ны береді екен. Ал мына жақтағы 2 көбейту 24 ол 48. Қосу 6 мына жаққа азайту 6 болып өтеді. Мына 48-ден 6-ны азайтсақ 42. Сонда 6x тең 42. Сонда 6 көбейту x, сонда көбейту 6 мына жаққа бөлу 6 болып өтеді. Сонда 42 бөлу 6 ол тең 7. Ал ең бастапқыда біз AB тең X деп алғанбыз, онда X-тің мәні 7 болса, AB-ның мәні де 7 деген сөз. Сонда AB қабырғасының ұзындығын таптық. Және соңғы есеп өрнектің мәнін табыңыз. Яғни бұл жерде кәдімгі қалай тұр сол есептемей, тиімді жолмен есептеу керек. Сонымен бөлшектің алымынан мен минус 3.5 деген ортақ көбейткішті жақсының сыртына шығарып жібердім. Міне минус 3.5, сонда мына жерде плюс 5.7 қалды. Қосылған 0.3 қалды. Ал бөлшектің бөліміндегі ондық бөлшектерді жай бөлшек түрінде жазып алдым. 0.7, 0.7 бөлінген 0.2, 0.2 деп жазып алдым. Келесі амалында бөлуден көбейтуге ауыстым міне. Так, сонымен үстін тоқталайық қайтадан. 5.7-ге 0.3 қосылып, ол 6-ны береді екен. Енді мына жерде бөлшектің бөлімінде бөлуден көбейтуге ауысқанда, мына бөлуді көбейтуге ауыстырғанда бөлуден кейінгі тұрған бөлшектің алымы мен бөлімінің орны ауысады екен мына екеуі. Сонда 2 астына 10 үстіне шығады мінекей. Енді 10 мен 10 қысқарып кетеді. Ал мына жердегі 2 мен мына 2 қысқарып кетеді екен. Сонда мына жерде 7, ал мына жерде минус деген таңба қалды. Сонда бөлшектің бөлімінде минус 7 деген қалады екен. Ал алымында минус 3.5 көбейту 6 тұр әзірше. Енді 3.5 мен 7-ні қысқартамыз. 3.5-ке мына жерде 1 қалады, мында 2 қалады. Ал теріс санды теріс санға бөлгенде оң сан қалады, сондықтан 2 теріс санды ескермей қойсақ болады екен минус таңбасын. Енді мына жерде бөлшектің алымында 6 қалды, бөлімінде 2 қалды. 6-ны 2-ге бөлсек 3 шығады екен. Сонымен бүгінгі біздің екінші нұсқаны талдауымыз аяқталды. Ал қай есепке қанша балдан екен білгілерің келсе, алдындағы бірінші нұсқаны талдауын қараңыздар, сол жерде барлығы нақты көрсетілген.
Барлыктарыңызга сәттілік.